Облыс әкімі Ермек Маржықпаев жұмыс сапарымен Степногорск қаласына барды. Аймақ басшысы жергілікті жылу электр орталығындағы жөндеу жұмыстарының барысын бақылады. Орталықта жылу жүйелерін қайта жабдықтару жұмыстары жүріп жатыр. Өңір басшысы сондай-ақ жаңа субъектілердің жұмысымен де танысты. Еліміздің энергетика саласында соңғы жылдары жылу электр орталықтары мен жылу жүйесін тозығы жеткен. Бұл өзекті мәселеге айналып отыр. Степногорсктегі жылу электр орталығы 1966 жылы қолданысқа берілген. Осы уақытқа дейін жөндеу көрмеген, сондықтан әбден тозығы жеткен. Алдағы жылу беру маусымына дайындау жұмыстарына 5 миллиард теңге бөлінді. Қаражат қазандықтарды, турбогенераторларды және су жылыту қазандығын ағымдағы және күрделі жөндеуге жұмсалады. Давайте сегодня мы по графику идем. Выполним. Мне просто с таким городом говорил, у него есть серьезное опасение, что вы отстаете на неделю, на две по разным позициям. Нет, неправильно. Мы выявили опоздание у нас, отставание при выводе на ремонт. Я только говорю, сейчас нагоняете. За 10, на 15 дней демонтировали быстрее вот эту часть. Сейчас уже все есть. Вот последнюю колонну добиваете, погнали. Бұдан бөлек шаһарда жылу жүйелерін жөндеу жұмыстары да жүргізілуде. Алдағы жылу беру маусымы басталғанға дейін 3 шақырым жылу трассасы жөнделеді. Бұл мақсатқа 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Мердігердің айтуынша, логистикаға қатысты бірқатар мәселе бар. Самая главная проблема это поставка. Ең маңызды мәселе материалдарды жеткізу. Қазір бәрін бұзып тастадыңыздар. Алдағы уақытта не боларын бір Құдай біледі. Әлде бір келеңсіздік орын ала қалған жағдайда бәріне де дайын болуымыз керек. Сондықтан ескі құбырларды сақтап қою қажет. Сондай-ақ жылу жүйелерін қайта жабдықтау жұмыстарын тексеру кезінде өңір басшысы бірқатар мәселенің барын атап өтті. Әсіресе энергетика саласында білікті кадрлар тапшы. Жаңа ғана жылу электр орталығында болдым. Басты мәселе білікті мамандардың жоқтығы. Ол жерде еңбек ететіндердің орта жасы 53-тен асып кеткен. Тіпті көпшілігі зейнет жасына жеткен деп айтсам қателеспеймін. Сондықтан осы мәселені жан-жақты қарастыру қажет. Сондай-ақ облыс әкімі марганисті қайта өңдеу кәсіпорнының жұмысымен де танысты. Зауыт жарты жылда 2 миллиард теңгенің өнімін өндірді. 200-ден астам жұмыс орны құрылған. Қара және түсті металлургияны қолдану негізгі бағыты. Жыл соңына дейін өндірістік қуаттылықты 7,5 мың тоннаға дейінгі электролиттік марганес өндірісін іске қосу жоспарланып отыр. Жоба жүзеге асса жұмысқа тағы білікті 30 маман тартуға мүмкіндік бермек. Несібел Бейсенбек, Василий Павлидий, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.